бала тәрбиесінде де күнделікті өмірде де әйелдің де ер адамның да алла тағала ата ананың да әрқайсысының орын берген. Ақша кім үнемді болса сол ұстағаны жөн. Еркек өргөкірекке салып мен ұстауым керек, мен басшымын, мен таптым дегені, егер ер адам сол ақшаға үнемді қарамаса, онда бұл әкенің қолында болуы да дұрыс емес. Мүмкін әйелде болуы да дұрыс шығар. Мүмкін үлкендер атанады да болу керек шығар. Бұның жағдайға қарап көру керек. Қайсысы үнемді болса, қайсысы ақыл мен сана мен жұмсайтын орынды болатын болса, көрсе қызар қасиет болмаса, сол адамның қолында ақша болғаны отбасына береке алып келеді. Ер адам қашанда сырттың адамы. Сырттың адамы үй тірлігіне мән бере алмауы да мүмкін. Бұған әйел адам жәрдемші болу керек. Әйел адам үйдегі жағдайға әр нәрсені ұрсып, әр нәрсенің басын шарпаған кезде ер адамның бұл нәрседен қашатыны да белгілі. Сондықтан әйел адам орнын тауып, даналыққа, білімдікке, өз-өзін жетілдіруге, кемелдікке қатты мән берсе, бұл нәрседен қайыр көбірек болады. Сол үшін қарындастарымыз ер адамның мойнына асылған кезде анау жетпейді, мынау жетпейді дегенде ер адамды мақтай, дәріптей білсеңіз, ер адамның жүрегі Алла Тағала сізге берген ұлы қазына. Ол жерге, ол нәрсеге ер адамның қызметі, ер адамға жақсы сөз, ер адамның көңілін табу арқылы үйдегі жағдайға сіздің көңіліңізге бет баратын болады иншалла. Ұялшақ болу үлкен қасиет. Ұялу бұл үлкен жақсы қасиет. Абай атамыз да бұл сөзді қатты айтқан. Өйткені тіпті біреу үшін ұялудың өзі үлкен нәрсе. Мән хаяун лаху ва ла иману лах. Кімде ұят болмаса, ода иман жоқ деді. Бірақ ұяттық сізді түбінде басып, анадан ұят, мынадан ұят деп бәрін қаға беріп, төмен баса беріп, адамды ынжықтық қалып келмеу керек. Ұят адамды қашанда жақсылыққа тәрбиелейді. Біздің қазақтың ұлы қазақия қағидаларының біреуі ұят болады, жаман болады және обал болады. Демек, ұят ұлы қасиет. Кедейлік бұл түбегейлі шешім емес. Әлбетте, Аллах Тағала біреудің тағдырын кедей қылып, біреуді жарлығып, біреуді бай қылып жаратпаған. Қашанда Абай атамыз айтпақшы, адамды еңбек, қажырлық және сенім алып шығады деген. Сондықтан біздің көп адамдардың бүгіндегі қателікті әрбір істің басын бір шарпиды. Ананы да істеп көреді, бір күн, бірер күн болмаса қоңыз сілтеп тастап кетеді. Атамыз қазақ айтады, ағаш бір жерде көгереді, дарақ бір жерде көгереді. Сондықтан бір істі бастасаңыз, сонда қажырлық, табандылық танытыңыз. Сонда және ол істеген ісіңізге ең бірінші өзіңізде сенім болсын. Дүниені аузына қаратқан бүгіндегі бай бақуатты адамдардың көпшілігі қажырлық танытқан, талпынған, осы нәрсенің берекесін үміткен және өз ісіне өз сенген. Ал енді Аллах Тағала Құранда да айтты ғой, "Фазкуруни азкурукум", мені қалай есің алсаң, мен де сені солай аламын деді. Яғни сен қай істі қалай бастасаң, сол істің жемісі де саған солай болмақ. Яғни болар ма екен, болмас па екен деп адамның өзіне сенімсіздік болған кезде ол істің ақыры да толыққанды болмайды. Бала әкесінің шеберлігін көрген кезде әке балаға ең бірінші орында әкеге дұға қылумен бірге қолынан келетін нәрсесі осы. Балаға ең бұл жердегі үлкен мәселе, құрметті бауырлар, қарындастар, сіздер әкеңіздің қателігін қайталамауға тырысыңыз. Ол әкеңіздің тағдыры, ол өзіне түскен тағдыр. Сізден қажеттілік тек қана дұға және ең негізгі маңыздысы бұл күйзеліске өзіңізді ұшыратпаңыз. Әкеңіздегі жоқ нәрсені сіз өзіңізге үйреніңіз. Бұл күйзеліс сіздің басыңызға келмесін. Ал енді ол бір адам өзі кірген болса, оны қоғам, оны ел, ағайын, туған туыс алып шығады, оны иман алып шығады. Сіздің қолыңыздан келгені келешекте өз өміріңізді алып шығыңыз. Өзіңізді түзеп алып шықсаңыз, сонда әкеге қарап ең болмағанда бала үйленер. Бұның басы әлбетте иман мәселесінің кемдігі. Ислам ғұламалары сізді біреу өсектеген кезде сіздің күнәңіздің көтерілетіндігін айтқан. Осыған біздің даналарымыздың айтқан ұлы жақсы сөзі бар. Қуаныңыз біреу сізді жамандаса, ренжімеңіз, мән бермеңіз оған аса, күнә ғайбат айтып күнәсін арттырады. Қайтесіз, ол санасызға өзіңізді теңеліп дегендей, ол өз күнәсін өз арттырған адамға қайта ғұламалар сыйлық береді екен. Менің күнәмді сен алсаң, осы соның есесіне менен мынау сыйлықты ал дейді екен. Демек, адам баласы біреу-біреуді ғайбат қылғанда, Құранда келген аяттай бір-бірін өсектеп, біреуді өсектесе оның күнәсін көтеріп, өз күнәсін арттырып, сауаптарынан кемуін алып келеді. Сондықтан оған ренжімеу керек, біреу тас атты деп, оған тас атпай, қолыңызды кірлемей, өмірді жалғаса беру керек.